Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен қамырдағы шұжықтарымыздың дайындалу рецебімен бөлісетін боламын. Алдымен ыдысымызға жылы суымызды құйып алып, оның үстіне ашытқымызды, тұзымызды, қантымызды салып, араластырып аламыз. Үйдегі балаларым жақсы көретін болғандықтан мен молынан дайындаймын, достар. Және оған қаймағымыз бен сары майымызды қосып араластырамыз. Қаймақты қосып-қоспау өз еріктеріңізде, ол міндетті емес. Ұнымызды аз-аздан қоса отырып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Және қамырымыздың бетін жауып, 1 сағаттың көлемінде демалтып қоятын боламыз. 1 сағат өткеннен соң, осындай видеодағыдай болып көтеріліп шығады қамырымыз. Қолымызға майымызды жағып, жұқа қылып қамырымызды жайып аламыз. Және осылай видеодағыдай ұзыннан кесіп шығамыз. Бір-бірден шұжықтарымызды алып, бір шетінен соңына дейін айналдырып шығатын боламыз. Достар, менің каналыма тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Әр елдің тағамдарының рецебімен бөлісіп отыратын боламын. Мінекей біздің қамырдағы шұжықтарымыз дайын болды. Енді оның үстіне жұмыртқаны жағып, үстіне мак немесе күнжіт сепсеңіздер болады. Және де 180 градуста 20-25 минуттың аралығында пісіріп алатын боламыз. Мінекей біздің қамырдағы шұжықтарымыз дайын болды. Ас болсын баршаңызға.